Баршаңызға сәлем, менің құрметті көрермендерім. Мен сіздермен бүгін өте жылдам әрі тез дайын бола салатын бөрек самсамен бөліскелі отырмын. Қажетті заттардың барлығын осылай майдалап турап аламыз. Пияз, қызанақ, қимай ет және тауықтың етімен осылай көк пиязды. Сосын картоп майдалап турап, осын үстіне саламыз. Бұл самсаның басты ерекшелігі ішіндегі қызанағында. Қызанақ қосқан кезде басқаша ерекше дәм береді осы самсаға. Тұзымызды мөлшерге қарай саламыз керегінше. Және мұнда менде дәмдеуіштер. Мынау кристаллик, кауапқа қосылатын шашлычный. Мынау приправа, жаңағы паприка, қара бұрыш деген сияқты. Осындай әркім өз қалауынша қосады. Осын барлығын біркелкі етіп араластырып, кішкене сұйық май қостым мен. Және менде дайын қамыр, дүкеннің осындай қатпарлы дайын қамыры. Қалсаңыздар өздеріңіз жасасаңыздар да болады. Бірақ істі жылдамдату үшін мен дайын қамыр ала салдым. Осылай қалағандарыңыз өздеріңіз кез келген бөлікке бөліп аласыздар. Және жұқа етіп жайып, шет-шетін жұқа етіп, ортасын кішкене қалыңдау етіп жаю керек тағына. Осылай бүктеп қоя бересіздер. Қаласаңыздар осы күйінде қалдыруға болады, осындай өрілген күйінде. Қаласаңыздар келесі бетіне қойып салсаңыздар да болады. Мен осылай қойып пісіре берем. Жұмыртқасын жағып бетіне күнжіт сеуіп, мак сеуіп болмаса, дайынғы пісіріп аламыз. Міне самсалар пісіп шықты, әдемі болып көтерілді. Өте жұмсақ. Қараңыздар, керемет болып шықты. Қазір ортасын бөліп көрсетемін. Осындай өте дәмді. Қызанақты міндетті түрде салыңыздар ішіне, сонда ерекше дәм береді. Видео ұнаған болса, каналыма лайк қойып, тіркеліп алыңыздар. Және де жасап көруге кеңес беремін. Астарыңыз дәмді болсын. Келесі видеода көріскенше сау болыңыздар.